Бәрі миллион теңге бір күнде оқытады. 10-ақ класс білімі бар. Ты не касайся меня. Енді осыған аңқау адамдар сенеді. Енді мына кісінікі не? Мен бақсымын дейді. Ұстазым Қытайдікі ғой. Ол енді аты Қытайды, заты Қазақтікі ғой. Жынды көзімен шығарады. Да, миллион теңгеге сатып алып жатыр адамдар. Мен нанды алып қаншаға сатам? Ол менің еңбегім. Мен шетелде жүрмін. А неге? 7 жыл. Мен 7 жыл үй көргем жоқ. Сен жыл төсекте жатсың қатының қасында. Мен қатынымды жылына бір ақ рет көрем. Неге? Ол менің еңбегім. Сен 30 мың теңге болса саған жетеді. Жоқ. Қанша жыл мен шетелде жүрдім. Сол Қытайдың аяқтарын жуып жыл үйренген адаммын мен. Алматыға кел, мен саған 1000 адам жинап әкелем. Алматыға барып мен жұмыс істемеймін ғой. Бұл бизнес нәрсе. Мен ұялмай сені кешірім сұраймын. Но я такой прикол, много делаю. Сен ақмақсың ба, жоқ, Жанат ақмақ па? Мына оны іші салыстырып көру керек. Армысыздар, құрметті Нұрсила каналының тұрақты көрермендері. Бүгінгі видеоның басты кейіпкері Жанат Қожамжаров, Сүйтсай ғылымының, ғылым дегенде мен әрине жақша ішінде айтып отырмын. Профессоры, докторы, соның ойлап тауышы, іргетасын қалаушы Қазақстандағы азамат. Менің жерлесім, бауырым деп санаса да болады. Бұл хабарды мен неге түсіріп отырмын? Негізгі немқұрайдылық ең үлкен жау дейді. Егер сен қоғамда болып жатқан бір нәрсеге, сен тимесең, мен тиме, бадырақ көз, мен көрмеген адам болайын десең, сен қоғамға ең жау адамсың. Мысалы, Германияда мынандай бір оқиға болған екен. Сол кең талқыланып, бүкіл Ресейде, әсіресе Қазақстанда үлкен бір резонанс тудырған бір видео болды. Екі немістің жігіті бір кафеде, ресторанда отырып тамақ ішеді. Тамақ ішеді, арақ ішеді. Соңы шықса, біреуінің көлігі бар екен. Соң айтады, көлікке отыр, мен сені апарып тастайын деп. Ана жігітті апарып тастайды. Соң кетіп қалғаннан кейін, ана досы полицияға хабарлайды. Бәленбай, бәленбай нөмірлі машинамен осындай азамат арақ ішіп айдап бара жатыр деп. Соң кейін мына жігіттікі бұл арамдық па, сатқындық па, дұрыс деді ма деген талқы болды да. Соған мына біздің бұрынғы совет өкіметіндегілердің 80-90% әрине бұл арамдық, ол неге үйтіп айтты, неге бетін айтпады, неге тоқтатпады деген әңгімелер айтты. Ал Европада, әсіресе Германияда бұл әрбір азаматтың борышы болып есептеледі. Неге десеңіз, ол бар біреуді басып кетуі мүмкін, бір адамды өлтіріп кетуі мүмкін, болмаса өз апатқа ұшырауы мүмкін. Әрине, оның тоқтатуына болушы еді. Сен ішіп алдың, мына рөлге отырма деп. Ол қашан оның қасында жүреді. Сондықтан қоғамда бұндай нәрселер орын алмауы тиіс. Ал орын алмауының, алаяқтық болмауының, өтірік айтпаудың себепкері сіз бен біз. Келісесіз бе? Маған кейбір адамдар айтады: "Ей, нең бар, тыныш жүрмейсің бе? Жалғыз сен ақылдысың ба? Неге сен біресе әртістерге тиісесің, біресе лотерея ойнап жатқандарға тиісесің, біресе ана бір жас жігіттер бір беттік қағазды миллион теңгеге сатып жатыр екен, қызғанасың ба немене? Нең бар?" дейді. Біресе спортсмендерге тиісесің. Германия қалай Германия болды? Бірінші дүниежүзілік соғыстан кейін быт-шыт болып қирады, бірақ біраз уақытта қалпына келді. Екінші дүниежүзілік соғыстан кейін енді қайтадан көтеріле алмастай болып тас талқанын шығарды. Қазір қайтадан гүлденген мемлекет. Ұрлық жоқ. Міне қараңыздаршы міне. Бұл Германия. Мюнхеннің шеті. Мұнда сатушы, күзетші, биік дуал жоқ. Мұнда адамдар адалдық танытып, ақшасын өзі кассаға салып кетеді. Жарты сағаттың ішінде кем дегенде 5 көлік гүл сатып алу үшін тоқтады. Міне ішімдік, көкөніске арналған кәрзенке, дайын гүл шоғы, міне қарапайым аялдама тұрған газеттер. Барлық көрген нәрсемнен кейін айтқым келетіні: адал болыңыздар. Бізде де қоғамда әділетсіздік көрсек, алаяқтық көрсек, біреудің өтірік алдап жатқанын, арамдық жасап жатқанын көрсек, біз әшкерелеу, оны халыққа түсіндіріп айту біздің міндетіміз. Әрине, көптеген адамдар психология жайлы, эзотерика жайлы білімдер аз. Әркім өзінің маманы ғой. Біреу тігіннің маманы, біреу физиканың, біреу математиканың маманы, біреу маркетингтің маманы деген сияқты. Әркім өз мамандығында әрине біледі, ал басқа мамандықта бір қарапайым ғана нәрселерді білмейді. Соны пайдаланғаннан кейін кейбір жүрегін ақша түсіріп алған адамдар адамдарды алдап, қазақша айтқанда, аңқау елге арамза молда дейді. Мен ана күні көрсеттім, олар жайлы бөлек тағы да бір бағдарлама шығарам. Психосомат біз деп жігіттер келді, мен кез келген ауру демдеймін деп.
кез келген ауру демдейм дейт. Жана кез келген проблема чечем дейт. Кәсибим жүрмей жатыр ма, карым-катнасым жок па, дайын саулык па? Энди басырып айтат болсо, Кудайдын үйрөнүн алып алган. Бул кайдан үйрөнүң десем, буну шетелден бир азамат Нурлан Несипбай деген жигит алып келди. Энди мен өзүм шакирт дайындап атырмын дейт. Мамандыгың ким? Маркшейдер. Калай сонун шакирт дайындайсың? Канча күндө дайындайсың? Ой ага биз 5 күн деп айтабыз, шындыгында 1-2 күндө дайындап чыгарабыз. Багасы канча? 1 миллион теңге. Кудай сактасын. 1 миллион теңге 1 күндө окутат. Шындыгында да мен аны чыгарам 1 күн эмес, 1 саат эмес, 1 минут эмес, 5-10 секундтук нерсе экен. Өткөнү анау кагазга жазылган 5-6 бет скрипт, ана гипноздун скрипт. Сону бере салат болду, сону окуп чыксаң адамдар да кичине трансқа киргизүүгө болот. Бирок бул да өтө кауптуу нерсе. Бирок өздөрү буну Казакстан мусулмандар диний башкармасынан пәтуа алып алган. Бул гипноз эмес деген. Жарайт, ол жайлы әңгіме емес. Мен сіздерге де өтініш жасаймын. Жақсының жақсылығын айт, нұр тасын дейді. Мен қазір осылай жақсы бір жұмыс жасап жүрген кейбір азаматтарды, кейбір әйел адамдарды ашықтай көрсетіп жүремін. Е, мынаның керемет екен, барыңдар, көріңдер, үйреніңдер деп. Ал жаманның жамандығын айт, құты қашсын дейді. Бұны мен бүгін осылай айтуға шешім қабылдадым. Маған достарым, туыстарым айтады, жау жинап қайтесің, онда нең бар, тыныш жүре берсін. Жоқ. Адалдық керек. Алаяқтардың бетпердесін ашу керек. Кезінде лотерея ойнатып жүргендерді шындығында да бірде бір ешкім машина ұтып алмайды, пәтер ұтып алмайды. Түгел өтірік екен ашық дәлелдедік. Қаншама қандастарымыздың ақшасын сақтап қалды. Және кітаптарын өтірік лотерея арқылы сатады. Ол кітабы түкке тұрмайды. Оны да дәлелдедік. Осы сияқты дәлелдеу қоғамға керек деп ойлаймын. Енді жанат жайлы келетін болсақ, біріншісі мына бір адам деймін деп жатыр екен немісті. Как так глуша, как будто туннель идет такой, да. Звук. Это все время или сейчас? Ist das immer oder jetzt, diese Tunnel? Ja, jetzt gerade angefangen? Со вчерашнего дня. О, когда человек меня не видел еще, он меня не видел. Но если он слышит мое имя и собирается идти ко мне, я иду к Жанату, энергия приходит до того, без разницы, это будет в Америке человек или где. Когда он соберется ко мне, энергия приходит раньше. И начинается процесс исцеления. О, что мен байқағаным, бір ауыз, не немісше, не ағылшынша, не французша, бір ауыз тіл білмейді екен. Ал енді ана алған атақ даңқын қарасаңыз, жан шошиды. Өзі де айтқан, мен күзетте жұмыс деген ғой деймін. Бәленбай жыл күзетте жұмыс істеген, күзетте мен де өтірік айтып қоймайын, өз айтатын шығар осыны көргеннен кейін. Мына темек шығаратын фабрикада жұмыс істеген. 10 класс білімі бар. Ал мынаны грант доктор, профессор Интернациональной академии наук Арарат, Франция, профессор Грузинской академии наук, академик Оксфорда, доктор наук Евросоюза по педагогической психологии, реформатор сознания, автор и основатель международной школы Сюцай, основатель науки Сюцай, цифровая наука о психологии, доктор натуротерапии, доктор философии, психологии и интегративной медицины Оксфорд, США, доктор психологии и доктор комплементарной медицины Калифорнийский университет США, заведующий кафедрой тибетских практик Мадрид, Международный институт интегральной медицины, вице-президент МПАС КНМ и ЕП, Международная профессиональная ассоциация специалистов комплементарной альтернативной народной медицины и психологов, целитель энергии ЦИГУН, автор уникальной методики восстановления нервной системы огненной ЦИГУН, один из 9 людей в мире, обладающих практикой эмоционального очищения огненной ЦИГУН, имеет ряд наград и орденов международного формата за свою многолетнюю практику исцеления пациентов во многих странах мира. Среди них орден Гиппократа, международный орден Повелитель Огня за высокую эффективность метода Огненный Цигун и Комитета по правам человека ООН. Консультант по осознанному подходу к жизни, помогает изменить жизнь, раскрыть творческий потенциал, улучшить отношения с окружающими. К
консультант по развитию бизнеса, а также по развитию масштаба личности собственника бизнеса и руководителя всех уровней. Диплом полного профессора Oxford European Union Россия. Диплом профессора психологии Евросоюза с переводом на немецкий язык Германия. Звание посол мира ООН от Организации Объединенных Наций. Осының бәріне қасындағы жүрген адамдар қалай сенеді? Жанат қасында жүрген адамдарға айтқым келеді. Мынаның мына неменің бәріне сіздер сеніп отырсыздар ма? Осынша ғылыми атақ деген. Онда сіздер де алаяқ болғандарыңыз ғой. Бұның бәрі өтірік екен айдан анық қой. Бұл 5 жастағы балаға түсінікті. Және Францияда атақ алдым дейді. Был учен диплом, значит, от французской международной академии наук доктору Кажамжарову Жанату о том, что он принят в члены французской академии наук. И я с гордостью передаю этот диплом основателю науки Сюцай Кажамжарову Жанату Мухаммед Калиевичу. Вот. И в дополнение к этому диплому подтвержденная медаль, золотая медаль академика. То есть золотая медаль французской академии наук. Поприветствуем и порадуемся за нашего учителя. Шадам жиналган. Енді осыған өкінішке қарай аңқау адамдар сенеді. Сондықтан аңқау елге арамза молда болмасын. Осындай адамдардың бетін ашу керек. Халыққа насихаттап, ағартушылық жасап көрсету керек. Ол айтады маған. Сенің курсың 30 мың теңге тұрады. Меніған неге осын шақшаға алдымдар алып жатыр дейді. Миллион теңге. 6 күн. Иә, миллион теңге. Аха, бұл кішкене қымбаттау деп ойламайсың ба 6 күнге? Неге Стамбулға маған 500 адам келеді? Жауабын айтайын ба? 30 мыңға келмейді адам. Жауабын айтайын ба? Мен жанатқа айттым, айналайын ау. Мына Чүнжада бір ұйғыр шопыр, мына қолының бәрі күс-күс болып кеткен, аузынан темекі түспейді. Бір минутқа темекі түспейді. Таңертең кешкене 10 пачка тартады ғой деймін. Сол айт, мен құдаймын. Мен мына жерді жараттым, күнді жараттым, бүкіл ғаламды жараттым. Менің әйелім Құдайдың әйелі деді. Менің қыздарым Құдайдың қызы деді. Фархат ата. С этого времени, как я объявил себя создателем, началась моя программа. Программа спасения каждого живущего человека в каждом уголке земного шара. Спасение всего человечества планеты Земля. Соған мыңдаған адамдар сенді ғой. Мыңдаған адамдар сенді ғой. Өйткені адамдар бір сиқыр, бір тылсым күшке сенгісі келіп тұрады. Енді мына кісінікі не? Адам емдеп жатқанын қараңыздаршы, осындай академиктік. Проходит огненный цигун. Очистка сознания. Исцеление идет для всего зала. В радиусе 500 метров сейчас полностью остановлена любая негативная энергия. Также будет очистка идти всех тех, кто слушает или находится в этом радиусе. Если вы пришли, я загоню, оно будет работать. Веришь, не веришь, никакой разницы. Осын огненный цигун дейді. Мен бақсымын дейді. Бақсының оқуын аударып, содан бері мен бақсы болдым. Міне, уже 11 жыл болады. Осыны көріп отырсаң, Жанат, айналайын. Ақшадан өлдің бе? Қазақ айтады. Малым жанымның садағасы дейді. Егер басыма қауіп төнсе, бүкіл малымды беруге дайын. Ал жаным арымның садағасы дейді. Егер арыма қауіп төнсе, мен ұятыма қауіп төнсе, мен онда жанымды беруге дайынмын. Сөйтіп ата бабамыз тәрбиеледі емес пе? Ұят болады. Мынауың ұят болады жанат. Қой. Одан да сен кірпіш қалайсың ба, сварка жасайсың ба, сөйтіп табыс тапқаның әлде қайда дұрыс болады. Жаман болады дейді. Ондай қылық жасама, жаман болады. Халықты алдап соңғы ақшасын қағып алма, обал болады. Қазақ айтады ғой тағы да. Бастың амандығы керек тілейді. Астың адалдығы керек. Бір тиын тапсаң, адал тап, айналайын.
Вы сейчас даже можете, как будто ничего не знаете, можете выйти и выступать через 10 минут. Если вы боитесь выступать, можете помолиться, потом проговорить мое имя 3 раза, и все, страх пройдет, идите выступать. Енді осы мен сыртынан өзіге айтты деп жатпау үшін, осы тікелей эфирді ары қарай қойып қойдым, толық көріңіздер. Сонымен өз пікірлеріңіз жазыңыздар. Және осындай қоғамды алдап жүрген алаяқтардың сіз боп, біз боп бет пердесін ашайық. Кезінде алаш ардақтылары ең алғашқы құрылтайында мынандай қарар қабылдаған болатын. Біз қазақтың тілін, салтын, дәстүрін сақтап, Европаның ғылым мен мәдениетін меңгеріп, Жапония сияқты мемлекет жасауымыз керек. Ол үшін біз сізбен біз немқұрайды болмауымыз керек. Қоғамның ең қауіпті адамы ол немқұрайды адам. Е, жарайды, мал тапқан ердің жазығы жоқ деген бір жаман сөз бар. Осыған мен бір танысым айтады. Қолыңнан келсе қонышынан бас. Сен ақмақсың ба, жоқ, Жанат ақмақ па? Оны сен жақ мықтысың ба, Жанат мықты ма? Оны іші салыстырып көру керек. Оның ақшасы көп, бала-шағасын түгел қамтамасыз етіп қойды дейді. Егер қоғам осындай пікірде болатын болса, онда біздің қоғам іріп-шіріген қоғам болады. Онда сіз бен біздің ұрпағымыз өмір сүреді. Ахмет Байтұрсынның сөзі айтады ғой. Біз қазақ өзге жұрттан кейін қалып қалған жұртпыз. Біз ілгерілеп елдің қатарына қосылу үшін, алдыңғы қатар елдің қатарына қосылу үшін бізге білімді, бай һәм күшті болу керек дейді. Білімді болу үшін біз оқуымыз керек. Жалған ғылым емес, шынайы ғылым. Бай болу үшін бәріміз кәсіп жасауымыз керек. Күшті болу үшін береке бірлігіміз керек дейді. Мен Жанатқа айтып айналайын. Әл-Фараби айтқан. Бұл астрология, жұлдызнама, бұл алаяқтық, бұл жалған ғылым деген. Әл-Фараби бүкіл адамзаттың ұстазы деп танылған Әл-Фарабидан асып қайда барамыз? Әрине, оқы, ізден, шынайы адамдарға көмектесіп жатсаң, мен көмектесуге дайынмын. Жанат, ассалаумағалейкум. Қалайсың, аман есенсің бе? Бала шаға бәрі тек саман ба? Жұрт аман ба? Жақсы, аман есен. Мен қазір тікелей эфирде халық тосып қалды ғой, 20 минут тосырып қойдың ғой, жаке. Кешірім сұраймыз. Мен комментарийді, құрметті достар, комментарийді өшіре тұрайын. Оның кейін артынан қосарымыз жарай ма? Қазір Жанат бауырымыз екеуміз кішкене әңгімелесіп алайық. Жанат, былай болсын, енді бұл екеуміз бір-бірімізге сұхбат қояйық, жарай ма? Қалай айтасың, солай болады. 68-ші жылғы. Мен 61. Онда я бір жас кішімін сен. Міне, қаңтарда 62-ге толамын. Мен 60-ға толдым. Ай, сен жас көрдіңсің маған қараған. 60 ердің жасы дейді. Енді ол дұрыс өмір сүру салты деген нәрсе ғой. Жанат, мен кешірім сұраймын. Өзің жайлы естуім бар. Да, бірақ терең білмеймін шындығында. Білем Сүйтсай, білем Жанат Қожамжаров, білетінім тренинг өткізіп, өткен жолы Түркияда, там Дубайда, қазір мысалы Мальдивада жүргенімді, сол нумерология екенін білем. Терең өзің жайлы ақпаратым жоқ. Кешірім сұраймын. Енді мен жайында сен көп біле қоймайтын шығарсың, өйткені әрбір адам өзінің жұмысымен күндізін араласқаннан кейін бір жайлы біле бермейді ғой. Сондықтан мен өзің жайлы біраз сұрақтар қойсам. Менің де оқырмандарым бәрі біле бермейді. Енді біз енді бәрі халық білетіндей Назарбаев емес біз. Және оған ұқсамай қояйық деп айтайық. Бүкіл халық білетіндей қарапайым қазақтың балаларымыз. Жалпы өзің жайлы қысқаша бір 2 минут айтып кетсең, менің көрермендерім, менің аудиториям. Мен өзім Семей облысының Жарма районы Шүпек деген станцияның тумасымын 68 жылғы. 19-12-68 жылғы. Құдай бұйырса жасым 60-ға толды міне. Кеше ғана қазір 61-ге кеттім. Мен өзім әскерден келіп Алматыда қалып 93-тен 17 жыл қажырып 17 жыл темек заводында істедім Филип Моррис деген компанияда. Содан кейін сол компанияда шыққан соң кейін Аллах тағала сол тосып тұрған болуы мүмкін. Бір Қытайдан ұстазым келіп, мені Қытайға шақырып, соң кейін бақсының оқуын аударып, содан бері мен бақсы болдым. Міне, уже 11 жыл болады. Официально бақсы деп айтасың ғой, да? Я менде официальный документтен бәрі солай жазылған ғой, бірақ Қазақстан мемлекетінде бақсы деген сөз бүкіл литературадан алынған. Ол жоқ, ол тек ел аузында. Сол үшін
Kazakistan'da men dokument jağınan kıyım boğan sonken Rusya'ya öttüm de Rusya'dan bärin dälildep sodan mına avtorskiy prawa deydi sol bärin dokumenttin bärin sol jaqtan jasap odan arqa Evropa'ya ötüp Evropa'dan докторский, кандидатский, докторский защищать ettim. Кандидатский de Петербург'dan, докторский de Франция'dan защищать ettim. Сол европейский ученыйлардан алынат. Я сонген сонун алып келип, Казакстанда авторский право бар, сол жерге регистрация жасаган. Ага, өзүң негизи Казакстанда билимиң кандай? Казакстанда билимим жок менде. Орта мектеп кана. Өзү тике билимим тек мектеп кана. Ага, анда кандай кылымдардын доктору? Оксфордтун сетевой линиясы бар. Сол сетевой линиядан институттан мен защита жасагам. Оксфордский университеттен. Я Петербургда, соңгу Францияда. Тамаша. Энди жалпы судьяй деген сөз нени билдирет? Бул түп тамыры кайда? Судьяй деген сөз ал хакимди билдирет. Абай сыякылды хаким. Хаким деген сөз да? Кайтылган аударылган түбү түбү. А, ал кытай тилинде сүтсай деген вечный ученик хаким деген. А, кытай сөзү го сүтсай каза кытай. Мен өзүм устазым кытайдыкы го. Эки тармак менен жүрөт. Бул түбү раджи йога, бирок эки тармак менен жүрөт. Ом менен жүрөт, ом йога менен жүрөт. Бир жагы ам менен жүрөт казакча тармагы. Сол эки тармагында маган аударган го устазым. Aha. Om degen ana Kazak tarmagın jürüzgen adam go Kıtayda. Jalpı amda bilmeyen dımdı bilmeyt deydi. Aha. Sünnü be amda bilmeyen dımdı bilmeyt de amna. Alem bilem gılım deydi. Amga bi dedi go şöwü de. Aha, jaqsı endi bul gılımnıñ negizgi adamğa qanday paydası bar, qanday kömegi bar? Bul gılım öz sanañdı eñ birinçi өз санаңды түсіндік, өз іс-әрекетіңді түсіну. Сен неге осыны қалайсың? Соны түсіну, соны бақытқа жету. Өзіңді түсіну, ең бірінші өзіңді түсіну. Құранда да жазылған ғой, ең бірінші түсінік керек. Сен де түсінуің болса, адамда түп сана мен түп сана тұрады. Біз бәріміз түп санада туғамыз. Түп санадан санаға ауысатын бұл ұғым, түп санадан санаға ауысатын. Парасат ойға ауысатын ұғым. Егер сен соны бұның әдісін түсінсең, сонда түп санадан санаға ауысасың. Жанат, мен енді былайында сөзді айтады, болатын елдің баласы бірін бірі батыр дейді, болмайтын елдің баласы бірін бірі қатын дейтінде сөз бар. Екінші бір сөз бар. Платон менің досым, бірақ шындық маған қымбатырақ деп. Сен ана кімнің сөзін сөйлеп кеттің ғой? Президенттің сөзі. Қай президент? Кім айтып еді? Осы жолы соны кім айтты ғой? Қасым Жомарт Кемелұлы. Есіме. Сен оны айтасың, неге дейсің бе? Сен төрт деген сан емессің бе? А, сол мен соны сұрайын деп отырмын да қазір. Өзіңе біраз ыңғайсыз болса да сұрақтарды қойғым келеді. Сен төрт деген сан шынайылығын жақсы көреді. Сонда мен бір жағынан Қазақстанда кейбір адамдар ренжиді. Мен ана әртістерді бір кезде шегіртке деп қатты бір кінәлаған, өйткені балабақшадағы балалардың бәрі не кім болсын десе әнші болғысы келеді, өйткені ана әншілер үлдемен бүлдеге оранып шетелде демалып қымбат көлік мініп жүреді де ойлайды, әртіс болсам мен осылай болады екен деп. Сонан кейін ана боксерлар ережесіз жекпе жек бәрі соған құмар болады да, ал мен айтамын, біз онда кім өндіріспен айналысады, кім ғылыммен, кім ұстаздықпен, кім медицинамен айналысады, бәрі соған қарай талантты балалар ұмтылатын болса деп. Сонан кейін олар лотерея ойната бастады. Ана өтірік жалған лотерея, үй қойдық, көлік қойдық дейді. Сонан кейін бәленбай жүздеген миллион теңгенің ақшаны көріп таба бастады. Солардың мен кішкене бетпердесін ашқан. 20 Hyundai Elantra автокөлігін ойнататын сәт келді. Осы үш автокөліктің иесі ата-анасыз және де осын жасап жүрген біздің әнші бауырларымыз бен әнші қарындастарымыз. Заңмен рұқсат беріліп тұр әзірге, бірақ арымен рұқсат берілмеген нәрсе бұл. Еңбекпен табыңыздар ақшаны. Сондықтан мен үкімет басшыларына осыған тыйым салуды өтінемін. Халықтың алдынан тыйым салу керек пе бұған? Соның кейін кейін кездері мына қазақстанда бір кәріс жігіттер бар, оған бір жас жігіттер жын шығарамыз деп, магия деп шығарып,
ana kazaklığın kızların, dayılların cinap alıp, solardı celkesinden vurup, aygaylatıp, kulağından basıp, közünden basıp, cın çıkarıp atırken. Ари! Еще, ари! Еще! Все. Что пушится? Не могу, мне ничего. Соларды мен тренинглерине барып, бунун жалган кылым экенин ашкерледим. Мен өзүм таза кылым жолунда жүргөн адаммын да. Мен Техник университет бүтүргөм. Сонун кийин мен Тони Робинсга барып, Джо Диспензага барып, азыр Москвада гипнотерапияны официально окуп атырмын. Тек гана кылымга гана сүйөнөм да. Сонун кийин мына өзүңдү шындыгын айтам, менин кудагыйым, өзүңдүн бир фанатын айтат, нумерология мен сени эсептейин анау деген кезде мен жанат ренжиме баурым энди. Туурасын айткан тууган тууганына жакпайт дейди го. Мен нумерологияга анча сенбеймин. Ошо жайлы кыскача айтсы, номера бир 2-3 мүнөттүн ичинде нумерология деген не? Менин ана жылдыздардын орналашуу сөйлөп отурганынын өзү ол сүтсай. Сен шынайын айтып отсуң, ол сүтсай сонун айтады. Ар адамдын иш-аракетин айтат. Сен бир ылгый шынайын ашып отурун дейсиң, дурус па? Сол деген сүтсай деген сол. Например, сенин мисең 4 болсо, сен 4 болсаң, сен сонун гана айтасың, шынайылыкты гана издейсиң. Жаңы ар заманда жаңалык издейсиң. Креативный мышление. Соны сен издейсиң, ар убакта сен сонун айтасың. Бүкүл алем сүтсай менен өмүр сүрөдү. Бирок сонун ол сүтсай деген ол түп сананын сарекетин көрсөтө. Сурак койсом болобу? Мисалы мен 3-4 адамды билем. Туура мен тууган жылы 1961 жылы 31 қаңтарда тууган. Олардын түрү де, түсү де, оңугу да, мінези де, билими де, эмоциясы мүлдө окшамайт. Мисалы керек. Булайынан тыңдаңыздар. Бул тек нәрсенин векторун көрсөтө. Сен оңшу тудуң ба? Мен билем деп кан айтасың. Естейтін қабылдауың аз болады санаңда. Мен ғана білем деймін, сөзді айтасың. 13-01 қаңтарға сай деді бізді. Жоқ, 31-01. Вот бір ғой. 4 5 7 5 3 4 3сің ғой. То есть әр заманда сен мен білем, мен анализ жасаймын дейсің. То есть сенің санаң басқа біреуді естімейді, тек шынайы жүресің. Ал енді қара, сенде адамдар көп болады, бірақ нанымы бөлек болады. То есть убеждениесі бөлек болады. Сенде 4 вектор будет одинаковый. Сен әр заманда креативті қарайсың, әр заманда шынайы, әр заманда революцияны сүйесің. Түсіндің бе? Әр заманда анализ сүйесің. Ал енді ол вектор, направление будет одинаковый. Но нанымы, убеждение, ментальное убеждение будет разное. Жақсы. Дегенмен мен сол үш жігітті танимын. Біздің әрқайсы мүлде әртүрліміз. Соны кейін бір сөз сұрайды. Өйткені өзіңді оқып жүрген адамдар бірден сан сұрай бастайды, қашан тудың, соны кейін жұлдызнаманы айта бастайды. Ол деген бірінші базовый потоктың адамдары. Бұдан кейін қазір профессиональный поток бар. Бұл профессиональный потокта біз нанымды үйретеміз, убеждениені үйретеміз. Олар оны білмейді. Ихсанды үйретеміз. Ниетті үйретеміз, сараңды үйретеміз. Ол онлайн басқа. Сабақ онлайн ба, офлайн жүре ме? Офлайн, тек офлайн. Қанша уақыт болады? 6-7 күн болады. Бағасы қанша? Адамдар менен жаңа сұрады, бағасы қанша тұр? 1600 бірдеме доллар ғой деймін, мен точно білмеймін ол қыздар. Миллион теңге ғой, да? Миллион теңге. 6 күн. Иә, миллион теңге. Бұл кішкене қымбаттау деп ойламайсың ба 6 күнге? Бұл өте арзан дүние. Мен қазір инкогнито болады, сүтса инкогнито. Ол 12 мың доллар тұрады. Жанат, мен қазір Жанартау деген бір курс өткізіп жатырмын. 30 күндік сабақ, 30 мың теңгеге. Сол жерде, мысалы... Ол сенің моралің. Немене...
Жок, мен билемиз 80% халкыбыздын көп жагдайда Каспий менен даже тамак алып жатканын да, карапайым казактын. Ты не касайся меня. Сен ана Джон Диспензге канча миң доллар бердиң? О, энди ал менин жагдайым болгондон кийин. Айт сон, Джон Диспензге канча бердиң? Сондай көп, бирок Диспенз. Например, сен істе, а тиме да ана так істе, Стив Джобс пен соғанда канча 10 миң доллардан аппарат. Сүтсай берген кылымы олардыкынан артык. Джо Диспенз, Тони Робинс, олардан окуган адамдар кеп окуп жатыр менде. Энди бир неменен көрсөтөйүн, адамда булай кундулук деген болот го, да? Ценности, да? Өзүн кандай кундулугун бар деп адамдарга жыйнаган адамдарга кандай кундулуктарды насихаттап жүрсүң? Энди мен саган ону бар го, я бир сөз менен айтып жетсе алмайм го. Кандай кундулук бирок нерсе болот. Ол сезимиң, сенин бактың. Sen bakıtka jetsen, sende energiya turat boyunda. Her zamanda. Sütsay sol bakıtka jetkizdi hareket jasay. Bırak biz, da, oğan vaqt kerek jetu üçin. Bir günde tarif bulmaydı go. Oficialny gılımdı bulay moyındaysın go da, jalpı gılımdı da, fizika, астрономия, химия, биология деген ғылымды, официальный ғылымды, да? Әл-Фараби атамыз айтады, астрономиядан жалған ғылым саналатын жұлдызнаманы, яғни астрологияны, жұлдыз арқылы болжау ғылымының пәнін ажыратып отыр дейді. Фарабидің пікірінше астрология дәл мағынасында ғылым емес, ол сәуегейліктің бір түрі дейді. Егінге біткен арам шөп сияқты астрологияға арқа сүйеген көріпкел, әулие сымақтар астрономияны дамытып, нығаюына көп кедергі келтіргені ғылым тарихынан белгілі дейді. Еріккен, бекітшілер, әкімдер, арнай балгерлер ұстап, астрологияны өркендетуді. Жо, бұл Әл-Фарабидің... Затем де Әл-Фараби, я перед тобой сижу. Әнеугіні маған өзіңнің бір шәкіртің, атын ұмытып қалдым, айтады, Жанат, ұстаз деп айтады екен өзіңді. Енді мен ұстаз деген сөзді айтады. Жанат ұстаз, сіз жайлы инстаграмда тікелей эфирде айтып жатыр деді да маған сілтемесін жіберді. Сол жерде қарасам, сен бүйтіп айтып отырсың. Сол кезде мен WhatsApp-пен жаздым ғой осыдан 1-2 апта бұрын. Жанат бауырым, қалғалай бір тікелей эфир жазсақ, өйткені мен ана Қуаныш Шонбаймен жасадым, бизнес тренинг өткіздім. Қалғандар адамдармен, осы Омар Жәлелмен жасадым, өзіңмен де бір жасайын деп жүргем. Сонда сен айтып отырсың, мынау тренер менің айтқанымды аударып айтып жүр бұл. Ассаламу алейкум, Ахметбек. Мен Қазақстанда болмайм. Ертең кездессең, есіп не февральдың 2-сінен бастап Қырғызстанда боламын. Только про него проговорим. И он Ага. Я про него проговорил. Ахметбек Нұрсұлтан деген он тренер. Бұлар менің сөздерімді өздерінше аударып отырып айтып. Мен бір видеоны көрмеппін. Бір тренингке бармаппын. Тек қана мен фамилиямды ұмытып қаппын. Білем Жанат деген. Мен құдағиым айтады үнемі. Жанат, Жанат деп керемін. Содан кейін құдағидан телефон сұрап алдым. Содан кейін сен айтасың, мынау менің сабағымды қарап, қазақшалап айтып жүр. Мен тренерлердің атасымын, мен бұлардың әкесімін. Содан құдайға жібердім, сіздің піріңіз бұландай айтып отыр. Бүкіл қазақтар. Намысқа тигеді екен ғой. Жо, намысқа тиген емес. Бұл енді сырттан үйтіп айтуға болмайды ғой. Менің елу жыл. Жақсы болды. 30 жыл бойы. Соны айтпасақ сен мені бүгін шақырмас едің. Жоқ, мен алдына шақырдым. Сен мен айтқан соң сен мен бүгін ақпаратқа шақырдым. Көрдік пе? Соның менің айтады. Аға дейді. Ана Жанат тренер басы миллион теңге, неге сенікі 30 мың теңге, сенікі барахолк сияқты, сен өте төмендеп ұстағасың. Неге сен миллион теңгеге қой сөйтіп өткізбейсің дейді. Мен айтам, қазақтында қамын біре ойлау керек қой енді. Нанын тауып жиылмай жатады. Ай, батыр жігітсің ғой айтам. Батыр жігітсің ғой деймін. Жақсы, мен айтатынды айттым.
мен жана энди туугасын айт, туурасын айткан тууганына жатпайт дейт. Мүмкүн мен қателесетін шығармын, мен Құдай емеспін, да? Сен қателесесің, жақсы айтасың. Мен Қылымды оқимын, Абайды оқимын, Абайды жатқа айт десең, бір сағаттап жағап айтып берем, бір кемінде жарты өлеңін жатқа айтам, қара сөздерін жатқа айтам. Әл-Фараби, Әлиханның соң кейін ғылымға сүйенді. Ағайда естейім. Сен Абайды айтып бәрі сол үшін сені қатты сыйлаймын. Сен ғой соларды айтып елге жеткізіп отырасың. Сол өзі біліміңді мақалдап Абайдың сөзін сөйтіп жеткізіп отырасың, хакімнің сөзін. Сондай деген сол маған жетпейтін күш. Ол содан мен үйренуім керек сенен. Сол жағын үйренуім керек. Жақсы. Сонан кейін мен шын айтайын, мен Әл-Фарабиді оқып жүргеннен кейін көп еңбектерін оқыдым. Сонда Әл-Фараби айтады да, бұл нумерология жайлы айта бастайды менен үнемі. Сонан кейін мен енді ашығын айтуым керек өз ойымды. Мен айтамын, бұл лженаука, жалған ғылым деп санаймын деймін. Сонан кейін айтады, олай болса қалай, ана Жанат аға осыған миллион теңгеге дейін алып адамдар оқып жатыр ғой дейді. Енді оқыса әркімнің өзінің қалауы бар ғой, ана кәріске барады. Сонан кейін қазір ақша табудың оңай жолын тауып алған бір жас жігіт келді ана күні. Айтады, мен психосоматпын дейді, мамандығым кім десем маркшейдермін дейді, алған білімім. Нені қандай проблема шешесің десем, кез келген проблема шешемін дейді. Ауырып жатсың ба, ақша таба алмай жатсың ба, қарым қатынасың жоқ па, кез келген проблеманы шешемін. Не ойлаймын, мен Құдайдың рөлін алып алған өзіне. Соңен өзім шәкірт дайындайын дейді. Бұл білімді қайдан алдым десем, Нұрлан деген жігіт Германиядан әкелген, қанша уақыт үйрететін десем, мен ол енді білмедім. Мен танымайды екен, аға мен 5 күн деп айтам, шындығында бір-ақ күнде үйретемін дейді. Бірақ 1 миллион теңге ол тұрады дейді. Соңы сізге үйретсем, сізге аманат береді, сіз оған оны 1 миллион теңге үйретуіңіз керек дейді. Мен қалай айтам, бір күндік сабақ 1 миллион теңгеге мен қалай сатам, мен бұл дұрыс емес қой десем. Артынан қарасам, ол шындығында да бір 5 беттік қағаз екен. Ана скрипт дейді, ана гипнозға кіргізген кезде, ана қалай сөз айту керек екен, 5 беттік қағаз. Бірақ олар айтады, бұл қазақстандық мына КМДБ дейді, мұсылмандар мұсылман неменесінің рұқсатын алған, бұл гипноз емес дейді. Мен қарасам, 100% гипноз. Енді арақтың сыртына басқа этикетке кілейлегеннен ол зәмзәм суы болып кетпейді ғой. Мен оған кейін жігіттерге айттым, жігіттер, мынауың ұят қой деп, сендер гипнозды аласыңдар да бір беттік қағазды миллион теңгеге сатасыңдар. Содан кейін айтасыңдар, бүкіл ауруды емдеймін, телефонды емдеймін деп айтасыңдар. Бұл енді қазақша айтқанда аңқау елге арамза молда дейді, бұлардың дұрыс емес деп. Оларды мен прям ана күні тікелей сабақта көрсетіп айтып тастадым. Ал өзің жайлы, мен сабағыңа қатысқан жоқпын, біреулердің зиян шегіп жатқанын естіген жоқпын, бірақ та өз пікірімді айттым. Мысалы маған да айтады біреу, гипнотерапия деген, гипноз деген бұл харам, бұл дұрыс емес дейді. Мен айтамын, бірақ бұл ғылыми наука, бұл медицина деп, да? Соны айтып жатырмын, бірақ енді соны ана күнгі сөзіңе мен ренжіген жоқпын, шындығын мен қазір салып қоямын. Мына мен соған жауап ретінде, мынау Ахметбек менің сөзімді алып аударып, мен орысша айтамын, бұл қазақшаға айтып жүр деген ол өтірік сөз. Енді мен сенің бірде көрген жоқпын, зато екеуміз міне отырмыз эфирдің басында. Сондықтан мұнда өзіңнің емел көбінесі орысша айтады. Енді ол Қытайдың неменесі болғаннан кейін бақсы деген Қытайдікі болған соң кейін ол енді аты Қытайды, заты қазақтікі ғой. Ол менің ұстазым қазақ емес пе? Болуға тиіс. Да, менің ұстазым қазақ емес пе? Менің ұстазым қазақ. Жүзін Қытай деп. Қазір Алматыда жатыр, қайтыс болды, осы бір жыл болды. Жоқ, Қытай дедің ғой бағана, Қытайдан келіп. Жоға, Қытайда тұратын қазақ қой, мың жыл тұрған. Ол өзі ата тегі қазақ, ол үлкен бақсы, Қытайдың ең әлемдегі Қытайдың бақсы. Ол өзі оны зерттеуге алғанда әлемде 7 ақ қана сондай адам бар екен, 7 адам әлемде. Қытайда өткен жолы 16 жылдан бері ұстап оны түрмеге отырғызды ғой. 5 жыл түрмеде отырды, чтоб ол Алланы аузына алмасын деп. Ол өзі үлкен кітап оқитын, хасиде оқитын адам ғой. Ол энергиямен ұшып, тоғайдарды қозғалтып, жыландарды билететін адам ғой. Үлкен қасиеті бар қазақтың тегінде. Жынды көзімен шығарады. Ол қазір айтып жеткізу адам баласына қиын. Ондай нәрсеге күлуге болмайды, күнә тартасың. Ол ерекше қасиетті адам. Ол қазір Қытайда 5 жыл түрмеде болып,
Kıtaylar sol 97 yılı Fransa, Japonya 7 memleket gelip sonun bärin video kameraga түшүргөн го. Сонун далилдеп архивтан таптырып 5 жылдан кийин түрмөдөн чыгарды. Ол сондай касиеттүү адам. Энди Кытайда болгон соң кийин бул Сюцай деген ол общий кылым, ол атагын Сюцай деп койгонда хаким деген сөз. Сюцай деген хаким. Адам санасы 72 жашта толот. Сенде де сана толгон жок, менде де сана толгон жок. Адамдын оту биткенде омурткада отту бите баштайт. Со кезде адамдын санасы токтойт кабылдауга. Жакшы. Ооганга дейин тазир айтып өтөйүн. А биз моралда өмүр сүрөмүз. Сен өзү моралиң менен жерди элди эсептейсиң. Сол мораль деп айтат. Ол моралды Аллах Таала биздин өзүбүзгө берди. Сол үчүн биз элди айтпай өзүбүз айтуубуз керек. Экебиз де өзүбүз айтсак, сонда биз өсөмүз. Жагдай кылмай. Ол бақыт Нақсбек ұлы деген қаз Алматыда былтыр келіп қайтыс болып Алматыда мына жерленген қаскеленнің қасында. Менің ұстазым. Сенің жасыңмен тең 61 жылғы. Ол түрмеде қанша тоқ құрды, жанын қинап қайтыс болды ол кісі. Жүрегі өкпесі суға толды. Қытайдың осы мына концлагерінде жатты талай жыл. Жақсы. Дегенмен қалай болғанда Әл-Фарабиді бүкіл ғалам, тек қана қазақ емес, бүкіл әлем адамзаттың екінші ұстазы деп қабылдаған. Сондықтан ол кісі ғылым білімді өте қатты насихаттаған. Мен өте көп еңбектерін оқыдым. Жақында математика ғылымдарының докторы айтады, бес ғалым Әл-Фарабидің бір жартақ бетке жазған тригонометриялық бір функциясын бір ай жүріп әрең дегенде шештік дейді. Мен сол Әл-Фарабиға сүйеніп айтып отырмын ғой, осы бүгінгі екеуміздің кездесуімізді Шәкәрім бабамыздың бір өлеңімен аяқтағым келеді. Айтады, адамдық борышың дейді, халқыңа еңбек қыл, ақ жолдан айнымай ар сақта, оны біл, талаптан да білім мен өнер үйрен, білімсіз өнерсіз болады ақыл тұл, мақтанға салынба мәнсептің тағы үшін, нәпсіңе билетте, ақшаны айтады, басыңның бағы үшін, өміріңді сарып қыл өлгеніңше, жоба атап жол көрсет келешек қам үшін, қайтадан қайырылып қауымға келмейсің, барыңды нәріңді тірлікте бергейсің, ғибрат алар артыңа із қалдырсаң, шын бақыт осынық мәңгілік өлмейсің дейді. Осы жағдайда мен қазақтың жастарына көп насихат жасайтыным, ана кішкене бір ғылым білім бірдеңкені алдым деп ақшаны жүрекке түсіріп алып курстарды бір миллион теңгеге қойып халықты тонауға емес, қаншама халыққа көмек көрсетемін, қаншама қандастарыма бір жағдай жасаймын деген ниетпен істесеңдер, сол кезде сенде бақытта болады, ұзақ өмір халықтың алғысында болады, Ахмет Байтұрсындар, Әлихандар сияқты артыңа із тастап кетесің. Мен интернеттен қарадым, доставка грузы на тот свет деген, сонда бірде бір компания таппадым, ана дүниеге дүние мүлік жеткізіп беретін. Адам қапыл дүниені дер менікі дейді, менікі деп жүргенің бәрі онікі дейді, тән қалып, мал да қалып, жан кеткенде сонда ойласы болады. Оны оқытамыз. Сондықтан жоқ, оқытқан кезде оны миллион теңгеге 6 күн менше өте қымбат жан. Ол сенің ұғынысың. Ол тек сенің моралің. Ол тек сенің иллюзияң. То есть жизнь дана, чтобы разрушить наши иллюзии и привести в состояние реальности. Это только твоя иллюзия, что это неправильно, нечестно. А если, например, берем мою или мына қасымда бала отыр, бұның миссиясы 5, бұл айтады, не, это правильно. Басқа біреудің миссиясы 3 болса, айтады, не, это справедливо дейді. Мен Қазақстанда отырып, сен солай алсаң ақшаны, мүмкін сіздер айтар едіңдер, мына жанаттыққа қате деп, тыңдашы. Мен ана шетелде жүрмін. Сен тыңдашы, 500 адам Стамбулға келді. Неге? Мен оларды қуып келдім ба, айдап келдім ба, істеп келдім ба? Неге келеді адам? Алматыда сенбей ма? Жоқ, сен маған бір нәрсеге айтшы жауапты. Жоқ, Алматының. Неге адам келеді? Алматының ауасы басқа. Жоқ, сен оны бұрма. Сен маған бірақ нәрсеге жауап бер. Неге маған Дубайға 200 адам неге келеді бүкіл әлемнен?
Неге Стамбулга маған 500 адам келеді? Жауабын айтайын ба? 30 мыңға келмейді адам. Жауабын айтайын ба? Жауабын айтайын ба? Жауабын айтайын ба? Айт, айт. Мына Чүнжада осыдан 10 жыл бұрын Чүнжада бір деген ұйғыр, мен әлі аят, мен құдаймын деді. Менің әйелім Құдайдың әйелі деді. Мен күнді жараттым, галактиканы жараттым деді. Соған мыңдаған адам келді. Я сам тебя не просил. Он меня поймал. Он говорит, ты будешь людей лечить. Несчастные верят, что именно этот старичок, бывший колхозный шофер Фархат Абдулаев, вылепил из глины землю и все человечество в придачу. Я создатель. 13 лет назад объявил себя создателем. С этого времени, как я объявил себя создателем, началась моя программа. Программа спасения каждого живущего человека в каждом уголке земного шара. Спасение всего человечества, планеты Земля. Элля, элля, элля. Фархат и его жена Нина назывались не иначе, как истинные родители рода человеческого. Толпы паломников с разных концов планеты приезжали к подслеповатому старику за благословением и чудесным исцелением. Однако мало кто знал, что большинство адептов Алля Аят скатывались на самое дно, спивались, сходили с ума и остаток жизни проводили в психбольнице. А некоторые, и их немало, попросту умирали, отказавшись от своевременной помощи врачей. Естественно, об этом не говорилось ни на аятах, ни писали в журналах. В данное время в городах Казахстана идут судебные процессы, где решается вопрос о закрытии общественных объединений и запрет использования этого метода на территории Казахстана. Мындаган адам осал, адам осал, адамды жаңағы жігіттердің бес бет парағын да миллион теңгеге сатып алып жатыр адамдар. Мен қолымнан келеді. Мен маркетингті ол жаса, бірақ менде қазақ айтады, малым жанымның садағасы дейді, ал жаным арымның садағасы дейді. Бастың амандығы, астың абыройы. Это же твоя иллюзия о честности. Это твоя иллюзия о честности. Түсініп тұрсың ба, в чем дело? Мораль – это наша иллюзия. Мораль – сенің өзіңді қана болу керек. Сен менде шатағың жоқ. Сен өзіңді қана дүйлі, Құранда жазылған. Тек өзіңді ғана жүйле, елге сатағын болмасын. Мен нанды алып қаншаға сатам, ол менің еңбегім. Сен менің еңбегімде сатағын болмасын. Әрбір қара, қаттың өзің бақ. Сен қара бал, мен Қазақстанда отырып істесем, сен келіп айтар едің, жанат, бұның болмайды ғой. Мен шетелде жүрім. А неге? 7 жыл. Мен 7 жыл үй көргім жоқ. Сен жыл төсекте жатсың қатының қасында. Мен қатынымды жылына бір рет көрем. Неге? Мен 7 жыл білім іздеп шыққан адаммын. 8 жыл болды қазір. Мен 8 жыл білім іздеп бүкіл Европаны айландым, бүкіл Россияны айландым. Қытайда қанша уақыт болдым? Ол менің еңбегім, оны мен ғана білемін. Мен тоздырған көйлекті сен тоздырған жоқсың. Сенкі бөлек, менкі бөлек. Сен комфортта қатының мен бала-шағаның қасында жатсың. Сен 30 мың теңге болса да саған жетеді. Жоқ, сен қазір Мальдив деген. Қазір мен Мальдивқа жеттім 8 жылда. Мен Мальдив тұрғой қанша жыл ұйықтағам жоқпын сол білімімді асыру үшін. Мен оны елге айтып отырғам жоқ қой. Қанша жыл мен шетелде жүрдім. Жатар орында болмағанда уақыт болды. Сол білім алу үшін. Соның бәрін айланып шықтым. Мұхаммед пайғамбар айтады, Құранда бір хадис бар. Білім келсе, харам Қытайға да барып оқы дейді. Сол Қытайдың аяқтарын жуып-жуып үйренген адаммын мен. Жақсы, жоқ. Қытайларға сиян жасап, Қытайдың аяғын жуып үйренген адаммын. Жанат, менің еңбегіме күш салатын бұл сенікі ерекше қатенесі. Сен тек өзіңдікін ғана білуің керек. Жанат, менікін айтпа, ананікін айтпа. Өзіңдікін жазсаң, адалдығың сөз болады, сол болады. Жанат, былай істейік. Мен Алматыға кел, мен саған 1000 адам жинап берейін. Алматыда да 10 мың адам Алматыға барып мен жұмыс істемеймін ғой. Пенсияға жеткенде келем. Ой, Ахметбек қайдасың деп. Алматыға 10 мың адам жинап берейін. Сен соларға неге өткізбейсің? Дубайға бәрі бара алмайды ғой. Енді кімге жанат керек сол келеді. Білім керек. Маған білім керек болды. Менің қарызым
730 мың доллар болды. Мен сонша қарызды білеміз деп кеттім. Сонша жыл жүрдім білеміз деп. Мен Қазақстанда болған жоқ 8 жыл болады уже. 2 жыл бұрын көрдім ғой саған. 2 жыл бұрын кірдім, бір жұма болдым да шықтым. Болды, сонда мен барғым жоқ. Иә. Той ғой, кім ер туған жеріне дейді. Ит тойған жеріне. Дұрыс. Ең бірінші ғылымды дамытпай қазақ деген например, бірін-бірін көтере алмайды. Біз қарашқа шетелден біреу келсе, бәрі соған жүгіреді. Бір шетелден Филипп Киркоров келмеді, бәрін тұста, бәрі соған жүгірді. Солай ма? Менде проблема жоқ. Мен мысалы қазір басқаны айтып отырмын. Ең бірінші дәлелдену керек. Менің ісім дәлелдену керек. Мен шетелде жүріп, соны дәлелдеп, бәрін жөндеп қана бірақ келем. Онсыз мен келмеймін. Сындыңыз ба? Иә. Дәлелдеп, дәлел болып, мына үйретіп жатқан шәкірттерім бәрі бизнеске ауысып, бұл бизнес нәрсе. Қалай бизнесті дамыту нәрсе. Таның толғанда бизнесің толады. Сол кезде олар, менің шәкірттерім қазір сенсия қылды, мықты азаматтар айтады, мынау Жанаттың шәкірті дегенде, мен келем. Саған арнайы келем. Жақсы, енді Жанат, саған өтініш. Мына Ахметбек менің шәкіртім, Ахметбек менің сөзімді көшіріп айтып жүр деп айтпа, жарайды ма? Қалсын ғой, это же я прикалываюсь. Я тренер тренировка. Жоқ, анда адамдардың көзінше айтып отырсам, мынау менің сөзімді көшіріп. Сен мені істесең, етсең, мен көп приколдар жасаймын ғой. Я тренер тренировка, да. Маған мен сені сен намысқа тисе кешірім сұраймын. Жоқ, кездейсоқ. Намысқа тисе кешірім сұраймын. Это прикол просто. Жоқ, прикол болғанда ол басқа да прикол. Анда қасыңда адамдар отыр ғой, бәрі тыңдап отыр. Бүкіл Қазақстан тыңдап отыр. Сен айтасың, мынау кім дегенде, бұл Нұрсила Ахметбек, ана Павлодарда жүрген. Бұл менің сөзімді аударып, қазақшаға аударып алады, мен орысша айтам. Сөйтіп ақша тауып жүр бұл осылай. Мен бұның әкесімін, бұлардың тренерімін. Мен сені бір сабағыңды да, бір сөзіңді естіген жоқ. Атыңды ғана білем. Бүгін Ахметбек, енді сен келуіңе болады ғой. Ер туған жеріне, ит тойған жеріне дейді қазақ. Сондықтан мен туған елімде, туған жерімде... Это как раз ошибка. Это ошибка. Жоқ, это же ошибка. Біз сыртқа шықпай, біз елді көрмей, біз үйрен алмаймыз ғой. Мен бүкіл әлем... Менде сені келсем, бәріміз елімізге жұмыс жасауымыз керек. Но сыртқа шықсақ, біз көріп үйренеміз ғой осының бәрін. Қалай екен, біліп әкелеміз ғой. Солай ғой. Енді ренжітсем, мен ұялмай сені кешірім сұраймын, но я такие приколы много делаю. Мен сені сыртыңнан айтсам, ана видеоны шығарып, Жанат мен жайлы айтты, ол өсек болады да, мен сені қазір бетіңе айтып отырмын. Мен саған вообще ренжімеймін, мен қуанамын. Егер екеуміз жиі шығуымыз керек те. Аха, Абай атамыздың сөзін аяқтайық, бір сағат халықтар жалыққан шығар да. Абай атамыз айтады, өзің үшін ғана жұмыс істесең, өз үшін жем жеген хайуан болғаның дейді. Ал адамдықтың қарызы елің үшін жұмыс істесең, Алланың сүйген құлының бірі боласың дейді. Сол халқымыз еліміз үшін жұмыс істейік, жиған білімімізбен мына еліміздің өркендеуіне бір үлес қосайық. Жүрген жеріңде аман бол, қазақтың бір баласысың. Сонан кейін бар нәрсені тікелей көзімізге айтайық, барын бар, жоғын жоқ деп. Миссиямыз бірдей. Шынайын жақсы көреміз. Сенде миссия. Кел қонаққа. Мен 2 февральдан 17 февральға дейін Қырғызстанда болады сабақ. Қазақстан. Қайтеміз, елде кездесейік. Жақсы, сау бола ғой. Давай.